Қайырлы таң. Қайырлы таң. Су бар ма? Мен қайдам? Кеше көп іш қойған сияқты. Есімде дым жоқ. Әйтеуір саған тиіскен жоқпын ба? Жоқ. Сіз ойлағандай арамызда ештеңе болған жоқ. Әлде мен өз-өзім қорғай алмайтын қызға ұқсап тұрмын ба? Жоқ, мен айтайын деген. Сен мені бір оңбаған адам деп ойлап тұрған шығарсың. Жоқ. Осынша ішуіңіздің бір себебі болған шығар. Қандай себеп болмасын, мен ақтамаймын. Мен қалай келдім бұл жерге? Мен сіздің қайда тұратыныңызды білмедім. Сол үшін өзім тұрып жатқан қонақ үйден бір номер ала салдым. Көп рахмет. Бұл жақсылығымды қалай өтерім деп білмеймін. Мүмкін кешке ресторанға бірге барамыз. Жоқ. Керек жоқ. Мен сізге өтінішімді айтқан болатынмын. Кеше әкеммен жолыққым келетінін айттым, солай ма? Солай. Ешкім білмейтін сырым бар дегеніне қарағанда саған бала керек сияқты. Мен дайынмын. Немене? Жоқ, менің айтқым келгені ек арқылы. Бұл мен жұмысым. Тыңдаңызшы, мен әкемді тапқым келеді. Нұржан Асанбаев кезінде менің анама эко жасаған. Мен сол донор болған кісіні іздеп жүрмін. Иә, донорлардың ақпараттарын алу қиын. Иә. Олар құпия сақталады. Енді? Мен анам қайтыс болғалы бері әкемнен басқа жақын адамым қалмады. Жақсы, жинал. Қазір клиникаға барып әкеммен көмек сұраймын. Рахмет. А
Бүгін Саттарханова 14:00-де келе алмайм деп ескертті. Жақсы, онда келесі аптаға жазылғандар шақыра берем. Жарайды. Қайырлы таң, Ануар Нұржанұлы. Қайырлы таң. Саттарханованың анализдері дайын болды ма? Иә, бірақ ол бүгін келе алмайм деп айтты. Түсінікті. Жүресіне. Кір-кір, балам. Қалайсыз, әке? Жақсымын, айта бер. Танысып қойыңыз, Айсана. Облыстық ауруханадан арнайы сізге келіп отыр. Сәлеметсіз ба? Сіз оның анасына ЭКО жасапсыз. Жақында анасы қайтыс болған соң, әкесіңіз деп келіп тұр. Менің қандай көмек керек? Мен ЭКО-дан туылғанымды жақында ғана білдім. Бар білетінім, ЭКО процедурасын сіз жасапсыз. Енді мен әкемнің кім екенін білгім келеді, бұл мен үшін өте маңызды. Донорлардың ақпараттары құпия сақталады. Әнуар, сен оны өзіңді білесің? Білем. Сол үшін де сізге келіп тұрмын. Айсана облыстық ауруханада емделген менің науқасымның қызы. Әкесінен басқа ешкім жоқ. 20 жылдан астам уақыт өтіп кетті. Мен бос үміт сыйлағым келмейді әрине. Дегенмен іздестіріп көрейін. Аты-жөніңіз кім? Айсана Мұратова. Айсана Мұратова. Анаңыздың аты? Айша Мұратова. Айш. Айша Мұратова? Иә. Есіңізде ме? Есімде сияқты. Айша Мұратова. Әнуар. Бізді оңаша қалдыра тұршы. Жақсы. Шай құй. Тұра тұршы қазір. Әй, Фариза, саған не бұл? Әй, отыршы шайым ішек тұрстап. Ой, балалардың келетін уақыт оқ қалды соған алаңда батыр. Осы маған тиіспесең отыра алмайды екенсің. Енді келеміз деген соң келетті. Әй, оның үстіне ана біздің бала. Мәшінен жай жүргізіп келе жатқан шығар. А келін баланың аяғы ауыр ғой. Осман, тиіспесең отыра алмайды екенсің. Мә, іш жайымды. Ана Қалдыгүлдің баласы қыз алып қашып кепті. Ана банк кредит бермей қойған ба? Той жасауға. Ақша жоқ деп отырған көрінеді. Енді, қазір той жасау оңай деп отырсың ба? Қайта біз Рүстемнің тойын жақсы деп жасадық, е? Қалдыгүл демекші. Әй, соның келіні бар ғой. Ана біздің Мәликаға қарағанда еті тірі, е? Ой, сен не айта береді екенсің? Менің келініме жетпейді. Келден өздерді. Әй, Фариза, берген. Не болды? Келдейін. Не болды? Жаңағыдай әңгімелеріңді келінің көзінше айта берме. Ой, сен де бір сөйлей береді екенсің. Пап, мам. Ой, жаным құлыным. Жақсы өздерің қалайсыңдар, қалай жеттіңдер? Сәлем бердік, мам. Сәлем, сәлем, келе ғой, келе. Ой, балам, келдіңдер ма? Соныңыз қалай? Жақсы, жақсы. Сәлем бер. Ой, бақсыздарға. Ой, ой, құлыным ау, ақшаны шығарып. Мам, қараңыз сізге, қандай күшті орамал. Төрге шығыңдар. Рахмет, е. Отырыңдар. Шай ішейік. Сөйтіп анам ауырып қалды. Мен басқа қалада болдым. Ештеңе білмедім. Мама мен күнде телефонмен сөйлесетінбіз, бірақ оның ауырып жатқанын сезбедім. Сездірмеді. Мен оның ауырып жатқанын білгенде бар күшімді салып емдететін едім, бірақ мен онымен тіпті қоштасып та үлгерген жоқпын. Айналайын, Айсана, өмір ғой. Амал бар ма? Анаңның арты қайырлы болсын. Айшаға ЭКО-ның жасағаным есімде. Қаншама жылдар өтті. Донордың кім екенін білмеймін. Өйткені ЭКО-ны бұл клиникада жасаған жоқ. Бірақ міндетті түрде іздестірем.
дәл қазір қандай көмегім тиеді саған айналайын? Қайда жұмыс істеп жатсың? Облыстық ауруханада өзі дәрігер болып жұмыс істедім. Бірақ мамам қайтыс болғаннан кейін ол жаққа бармаймын. Өмірімді өзгерткім келеді. Әкемді таппайынша Алматыдан кетпеймін. Әрине, ол ойың да дұрыс шығар. Бізге шын айтқанда осы клиниканың өзіне де өзі дәрігері керек. Қаласаң осында қалып жұмыс істе. Жоқ, аға. Ұят болады. Жоқ, бұл саған өте жақсы мүмкіндік болып тұр. Өз басым жастарға жағдай жасаған ұнатамайсың. Енді мынандай клиникада кімнің жұмыс істегісі келмейді, істегін келеді әрине. Бар күшімді салуға уәде беремін. Оған ешқандай да күмәнім жоқ, Айсана. Өзің қайда тұрып жатсың, айтпақшы? Қонақ үйде. Қонақ үйде? Тым қымбат емес па қонақ үй? Қаланың сыртында менің бір үйім бар. Қаласаң сонда тұр. Қалай қарайсың? Өзі оңаша, таза ауа, қалаға да алыс емес. Айсана, ол бос тұрған үй айналайын. Онда ешкім тұрмайды. Сен өзің Айшаның қызы екесің, әйтеуір бір көмегім тисе деген ой ғой менікі. Сіздерге мынаны қарап шығу керек. Айтпақшы, мен бір керемет жаңалық естідім. Ғалымдар сәби өсіруге болатын жасанды жатыр ойлап тапқан. Керемет қой. Ойыш, ойлаңдыршы, соны біздің клиникаға келсе, қаншама ақша табатын едік. Сенің ойлаған тек ақша екен. Бұл адамзат дамуындағы жаңа бір сатып алайын деп. Эконы да ойлап тапқанда адамдар дәл сол ойлаған. Сұмдық ештеңе жоқ. Мен не деймін, домбырам не дейді? Қарашы мен. Келі ғой, айналайын. Ал, құрметті әріптестер, таныс болыңыздар. Біздің клиникамызға жаңадан келген өзі дәрігері Айсана Мұратова. Сәлеметсіз бе? Біз жоғары дәрежелі клиникамыз. Айсананың тәжірибесі жете ме? Айсана әрине жас маман, бірақ жастығына қарамай Айсананың тәжірибесі бар дәрігер. Біздің клиника жастарға мүмкіндік береді. Жастарды жұмысқа алмас бұрын бізбен де бір ақылдасуыңыз керек еді. Әнуар Нұржанұлы, сіз сонда бас дәрігердің интуициясына сенбейсіз бе? Айсанаға кабинеттерді көрсетіп, қызметкерлермен таныстырыңыз. Құжаттарың дайын болса, маған алып келерсің, айналайын. Жүріңіз. Сұмдық жаңалық деп осыны айт. Саған не болып кетті өзі? Явно араларында бірдеңке бар ғой. Әйтпесе жап-жас маманды ешбір сынақсыз ала салмайтын шығар. Таңертең ана қыз Ануармен келді. Енді Нұржанмен жүр. Өзің бұрандай дуалайтын қасиеттер жоқ екен. Байқаңызшы, ертең өзіңіз жүгіріп жүрмеңіз артынан. Сен қорықпашы. Мен анамнау қармақтарға түсе беретін адам емеспін. Одан да ары қарай не болатын бақыла. Келістік па? Иә, Альмира. Денсаулығың қалай? Бәрі жақсы, рахмет. Мен сізге бүгіннен бастап жаңа дәрігер тағайындайын деп тұрмын. Әнуар Асанбаев есімі. Нұржан Әлиханович? Иә. Не үшін, неге Әнуар? Мен өзім қарай аламын өзім пациенттеріме. Жұмысын бастан асады деген өзіңіз емес пе? Сондықтан сіздің уақытыңызды үнемдеу мақсатында жұмысыңыздың жартысын Әнуар Асанбаевқа табыстап тұрмын. Жоқ. Менің жұмысыма біреудің араласқанын қаламаймын. Өзі де келді. Әнуар. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Альмира Смайлова? Иә. Таныс қойыңыз. Сіздің жаңа дәрігеріңіз Әнуар Асанбаев. Жақсы, мен кетуім керек. Сіз менің есімдесіз. Осыдан 2 жыл бұрын анонимдік донорлықпен ЭКО жасатқан болатынсыз. Бірақ сәтсіз болды, солай ма? Сіз бір нәрсені шатастырып тұрған сияқтысыз. Бұл кісі бізге бірінші рет келіп тұр. Мүмкін, шатастырып алған шығар. Бірақ бұл кісінің жатыр патологиясы менің есімде қалыпты. Түсінбедім.
Неге өз үйдің суреті жоқ? Түсінікті. Қайрат, бізді оңа шағылдырасыз ба? Ары қарай өзіміз сөйлесеміз. Жақсы. Сәттілік сізге. Жағдайыңыз қалай? Жақсы. Бірақ бүгін міндетті түрде өзі жасатуымыз керек. Сосын менің бақылауымда боласыз. Жарай ма? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Есімім Альмира, өзіде осы жерде жасай ма? Иә, осы жерде жасайды. Мүмкін. Так. Өте қойыңыз. Сіз менің бұл клиникадағы алғашқы пациентімсіз. Ішімізді ашамыз. Так, көрейік. Балаңыздың жүрек қағысы өте жақсы. Бәрі қалыпты қазір. Дені сау болып туылатынына еш күмәнім жоқ. Ой-ой-ой, сізге қобалжуға болмайды. Жылауға да болмайды. Болды. Бәрі жақсы. Ала қойыңыз. Баламана бақты көрдің бе? Биыл жеміс жақсы шықты. Соның бәрі ана шешен екеуіміздің еңбегіміз. Көрдім, көрдім. Сіздердің қолдарыңыз алтын ғой. Жемістеріңіз расымен де ірі болыпты. Ал өздеріңде не жаңалық? Жұмыстарың қалай болып жатыр? Жақсы, ақырындап. Малика, ауыр көтермесеңші. Ойбай, не болыпты? Бала көтерген ауыру деп кім айтты саған? Саған аяғым ауыр болып жүрген кезде таңның атысы, күннің батысы, отпен кіріп күлмен шығатынмын. Содан жаман бала тудың ба? Осында тұрғандарыңда, мына табиғатта, таза ауада, табиғи тамақ ішіп, жүгіріп жүріп жұмыс істейтін едіңдер. Ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам. Сәлемдер. Бақытты бол жаным. О, көрші кел. Қалайсыздар? Амансыздар ма? Қаладан балалар кеп мәресіре болыпсыздар ғой деп. Иә. Бүгін балам мен келін кеп қуанып жатырмыз. Өте жақсы. Саған ауыр көтеруге болмайтындығын анам білмейді. Айту керек. Ту, кішкене шыдасақ болды, айтпаймыз деп келістік қой. Сәл шыдасам болды, одан кейін үйге қайтамыз. Артымда мен осы жаңа хабарласқан. Біз де күтіп отырмыз. Әнуар Нұржанұлы, мынаны сізге Айсана беріп жіберді. Альмира Смайлованың өзі иә. Түсінбедім. Мына шынымен де Альмира Смайлованың өзі ме? Иә, Айсана солай деп айтты. Бұл мүмкін емес. Айсын мүмкін есе шатастырған сияқты. Альмира Смайлованың екі жыл бұрынғы картотекасының барлық ақпараттың көзін жой, сосын электронды базаңды тазала. Жақсы. Айсана, маған не дейсіз? Мен медбике арқылы өзі нәтижелерін беріп жібергем. Білем. Бірақ сіз өзіңізді немесе аты жөнін шатастырып алған сияқтысыз. Қараңыз. Мынау Смайлованың өзі болуы мүмкін емес. Жұмысқа қалай болса солай қарауға болмайды. Менің шатасуым мүмкін емес. Қаласаңыз дәл қазір видео сараптамасын көрсете аламын. Мен ол науқасты жақсы танимын. Осыдан екі жыл бұрын туа біткен патологиясына байланысты бала туылмаған. Оның жатыры бір мүйізді. Ал мынау ден сау әйелдің өзі. Бұны тіпті интернетте байқай алады. Болды, мен сізге сене алмаймын. Өзімді өзім жасаймын. Менің ешқандай кінәм жоқ. Мен ешқашан бұлай шатасқан емеспін. Әнуар Нұржанұлы. Иә. Yeah. Кешегі әзіліміз ұзаққа созылып кеткен сияқты.
Бүгін ерекше әдемі болып тұрсын. Рахмет. Өз жағдайың қалай? Қандай жаңалығың бар? Қайта үйленетін ойың бар ма? Жеке өмірім өте жақсы. Сондықтан қайта отбасылы болуға дайын емеспін. Бұлай ойлағаның дұрыс емес. Саған психотерапевтке бару керек. Саған ба? Мен өмірімді қайтесім. Одан да жұмыс туралы сөйлесейші. Клиникада қандай жаңалықтар болып жатқанын естідің ба? Жалған үміт беретін клиникада жеке өміріңнен қызықты қандай жаңалық болуы мүмкін? Сен қазір естісең шалқыңнан қойсың. Нұржан облыстан келген жас дәрігер қызды өзіне әйел қылып алмақшы екен. Тіпті қала сыртындағы үйіне де кіргізіп алды. Мүмкін емес. Сенбесең Ләләдан сұра, ол бәрін естіді. Қазір жұмыстан кейін Нұржан Айсананы өзі апарып тастайды екен. Айтып отырғаның шын болса? Сұмдық. Шайың бүгін ерекше дәмді екен. Әнуар, мен ертеңгі процедураға эмбриондардың имплантацияға дейінгі генетикалық зерттеуінің BGT нәтижесін алдым. Жақсы, кешірек кіріп шығам. Қазір Смайлованың картасын табуым керек. Маған негізі сенің көмегің керек еді. Эмбриондардың біреуінде ақау бар. Мен ұмытып кетіппін ғой, Оспанованы кардиологтың қабылдауына жіберуім үшін Есеннен жолдама алуым керек еді. А, мен барып келейін. Рахмет. 21-ші хромосомаларға. Иә, осы. Рахмет. Динара, Смайлованың картасы керек. Осыдан 2 жыл бұрын сәтсіз екі жасаған болатынбыз. Айсананың картасын қарайма десе? Осы Айсана бізге пациент болып келіп, дәрігер болып кеткеніне әлі күнге дейін таң қаламын. Кешіріңіз, нақты Альмира Смайлова керек па? Иә. Мұнда ондай карта жоқ. Карта болмаса электронды базадан қара. Жақсы. Шолпан, жүр. Жүр. Айсана, кофеге қалай қарайсыз? Мені кейіңіз. Рахмет. Сізге ұнайды деп ойлайым. Ауа райы серуендеуге шақырып тұрғандай тамаша болып тұр, ә? Біздің клиника ұнады ма? Байқайым, көңіл күйіңіз жоқ сияқты. Жоқ, бәрі жақсы. Жоқ, мен байқап тұрмын ғой. Көңіл күйіңіз онша емес сияқты. Бірақ күлгеніңіз әдемі екен. Рахмет. Иә, бірінші жұмыс күнім онша сәтті болмады. Айсан, іштен өтпейді. Ертеңде күн бар. Ертеңгі күніңіз бүгінгі күнге қарағанда әлдеқайда жақсы болды. Сеніңіз маған. Рахмет сізге. Мен шынымды айтсам, мүлде күлуге шамам болмай отыр. Неге? Көзіңізде әдемі. Тек сондай мұңды. Себебін білсе бола ма? Сана? Айсана, бәрі дұрыс па? Айсана. Жақында. Иә? Yeah? Мамам қайтыс болды. Айсана, кешірім өтінем. Иманды болсын. Кешірім өтінем. Айсана, енді клиникада тағы да бір жақын досым бар деп есепте.
қандай да бір сұрақтар болса, көмектесуге дайын. Айсана енді тірі адам тіршілігін жасайды. Мойымаш, бәрі жақсы болады. Сен іш маған. Күлгенің сондай әдемі, күлімдеп жүр шарқаша. Жарай ма? Келістік пе? Қан күлеміз. Күлш Айсана, бәрі жақсы. Міне, тамыша. Әрқашан да сұл күліп жүр. Жарай ма? Ертеңгі күнім, тағы да айтам, бүгінгі күнге қарағанда әлде қайын жақсы болады. Қарш күннің өзі саған күліп тұр. Мінекей, сен де осылай күл, жарай ма? Саған қарап таңғалудан жалығатын емеспін. Бәрі кеше ғана болғандай. Мен өзімді 20-дағыдай елестетіп отырмын. Ақылына көркі сай сұлу жанар. Арамызда қанша жыл өтіп кетсе де сол бозбала жанарға әлі күнге дейін ғашық. Әттең бәрі біз ойлағандай болмады. Өкінішті ақ. Бәрі сен ойлағаннан да жақсы болды ғой. Керемет отбасың, әйелің, келінің, балаң, немерең бар. Қандай бақыт десеңші. Ал мен өзімді бақытсыз қылатын адамға күйеуге шығып, қателік жасадым. Екеуің жарасымды жібедіңдер ғой. Сендерге қызықпайтын адам жоқ болатын. Оның үстіне сенің бұрынғы күйеуің ең мықты дәрігерлердің бірі. Қаншам адамға қуаныш сыйлап жатыр. Сырт көзге солай көрінген шығар. Бірақ Нұржан білікті басшы емес. Асанбаевтар клиникасында заң бұзушылықтар жетіп жатыр. Сәби сүйуді армандаған жұптардың көбіне ем қонбаған. Қаншама қаражат жұмсалып, үміттер ақталған жоқ. Клиника қызметі қаншалықты оңтайлы екенін тексерту керек. Менің ойымша, оларды мүлдем жауып тастау керек. Асанбаевтар клиникасының жұмысы жалпы жаман емес сияқты. Оның үстіне олар аңсаған сәби мемлекеттік бағдарламаға қатысып жатыр. Мен өз басым клиниканың жұмысына көңілім толды. Тоқтай тұр. Сонда сен де Асанбаевтар клиникасына жүгініп, ЭКО арқылы немерелі болдың ба? Ура, сен сондай красавчиксің, да? Прям надо плачу. Ма-ма! Радуш қазір. Алло, Айсана. Иә. Yeah. Қашан келесің сен? Мен әлі әкемді тапқан жоқпын. Оны тапқанша Алматыда бола тұрам. Тездет, тездет. Әйтпесе мен сенен айынып қалам. Сен білесің ба мен қасымда қандай қыздар отырғанын, а? Сен болсаң жүрсің мені менсінбей. Өзінше ол. Әкемді таппайынша қайтып келмеймін. Что там? Делимыз ба? Кет, кет. Қызым, құдалықты жақсы атқардың. Орысқа әлі ғақыл кіреді. Әкесің арасан үшін қандай адам. Ертең балаларын болған соң басылады. Әр жақсы болады. Тойды созбау керек. Мама. Сен Ораздың қандай адам екенін білсең ғой. С
сен мен оған қимасың ма? Қимасың. Келінім бір тұнбайды. Өзім сияқты пысық. Енесінің топырағынан деген. Қараш қаншама шаруан тындырып тастады. Сендердің келгендерің жақсы болды. Таза ауа жақсы емес пе мына жақ? Со қалада не бар? Неге асығасыңдар? Бірнеше күн қалыңдар, осында болыңдар. Барасыңдар әлі қалаларына. Не болды? Өзім бір түрлі жаман сезініп тұрмын. Баған айттым, саған ауыр көтермедім. Егер қатты ауырып тұрсаң, жүр больницаға барайық. Эко туралы ешкім білмей қойсыңыз, оның үстіне қалыңдар деп жатыр ғой. Кішкене демалсам жақсы болып қалармын. Мынау Оспанованікі, мынау Смаилованікі. Шолпан, бүгін сағат 12-де тағы бір подсадка бар. Күреуімізді тудағы эмбрионды жүріп өту керек. Қайырлы күн, әріптестер. Қайырлы күн. Пациентка Смаилованы қайтадан өзеге түсіруді нешеге қойдыңыздар? Қазір пациенттерімді қарайын, сосын жасайым. Бірге жасаймыз. Егер қате менен кеткен болса, онда мен бүгін жұмыстан шығам.